Бүгінгі өткен мәслихаттың кезектен тыс 4-ші сессиясында аномастикаға баса назар аударылды. Орысша аталған ауылдардың атын қазақша атауларға ауыстыру, ірі тұлғалар мен еңбек сіңірген қайраткерлердің аттарымен атау ұсынылды. Сондай-ақ мәдени мекемелер мен мектептердің атауларын өзгерту туралы ұсыныстар түсіп, мәслихаттың кезектен тыс 4-ші сессиясында талқыланды. Бұндай ұсыныстарды қабылдағанда халықтың сұранысына да құлақ асқан жөн дейді Абай облысының мәслихат депутаты Мерей Қарт. Бүгін республикалық аномастика комиссиясына Абай облысының аномастика комитеті мәдениет бөлімі дайындаған мәдени мекемелерге және мектеп атауларын өзгерту туралы ұсыныстар келіп түсті. Сол ұсыныстарды жаңағы мәслихаттың 4-ші сессиясында қарадық. Бұның ішінде көп деген ұсыныстарға мысалы бір мектеп Әлихан Бөкейханов атындағы мектепті бірнеше мектепке беру туралы ұсыныстар берілген екен. Мысалы мен олай ойламаймын, бір облыста Әлиханның атында бірнеше мектеп емес, бір мектеп болса деп ойлаймын. Одан кейін біздің аномастикалық тізімге тарихи тұлғалардың тізімі бар. Сол тізім бойынша мектептерге, мәдени мекемелерге атау беру керек. Оны да дұрыстап қараған жөн деп ойлаймын. Өйткені біздің облысымыздың тіпті осы өңірімізге үлкен еңбек сіңген қаншама тұлғалар бар. Мысалы, музыка мектебіне Тұрсынғазы Рахимовтың, Теміржан Базарбаевтың, Бекен Жамақаевтың, Сана Ғабеевтің осы арада қызмет еткен қаншама мәдениет өкілдерінің атын беруге болады. Сонымен қоса мектепке, жаңағы мәдени мекемелерге тек қана жаңағы тұлғалардың, тарихи тұлғалардың атауын емес, жер су атауларын да көптеп беруге болады. Мысалы, Көкпекті ауданында Толағай, Семейдің маңайында Семейтау, Көкөнтау деген мектептер болса, қандай жарасымды тарихи жер су аттарын қоса қарастырған жөн деп ойлаймын. Сондықтан біз облыстық аномастика комиссиясына осы мәслихаттың депутаттардың көптеген өзінің ұсыныстарын, мектептерді ауыстыру туралы, аттарын ауыстыру туралы ұсыныстарын бердік бүгін. Ендігі алдағы уақытта қаралады деп ойлаймын. Мысалы, республикалық аномастика тізімінде тарихи тұлғалардың тізімі беріледі екен. Мысалы, 600-дей тұлғаның тізімі беріледі екен. Осы тұлғаларға беруге рұқсат болады деген. Мысалы, біз оның ішінде, мысалы, біз мектеп беруге әбден лайықты қаншама тұлғалар бар. Олар тізімде жоқ. Республикалық аномастикада біздің облысымызға керек тұлғалар. Сондықтан ол тек қана облыстық деңгейде емес, ол бүкіл мемлекеттік деңгейдегі тұлғалар бар. Сондықтан мен ойлаймын, оған біз қайтадан ұсыныс беріп, бірнеше тұлғаларды осы тарихи тізімге қосса деген тағы да ұсыныс бердік. Мен сондықтан әрбір өңірдегі, мысалы Жарма ауданы болсын, Ақсуат ауданы болсын, Абай ауданы болсын, әрбір аудандағы сол ауданда туып, сол ауданнан шығып қызмет етіп еңбек сіңген тарихи тұлғалар көп. Алаш зиялылары бар, одан кейінгі қаншама композиторлар бар, ақын жазушылар бар, қоғам қайраткерлері бар, Ұлы Отан соғысының ардагерлері бар, Кеңес одағының батырлары бар. Осындай тарихи тұлғаларды біз қайтадан тұғырына қондырған кезде келер ұрпақ қандай мектепте оқып жүргенін, кімнің ұрпағы екенін дұрыстап сезініп жүріп, сондықтан бұндай нәрсеге салғырт қарауға болмайды. Одан кейін әрбір жерге бір тұлғанға жабысып ап, солған әрбір бүкіл мекемеге сол бір тұлғаның атын бере беруге болмайды. Сондықтан мен өзімнің ойымша, бір облыста бір тұлғаның атында мекеме болса, мектеп болса, сол жарасымды болады деп ойлаймын. Облысымызда кейбір орыс атауында аталып жүрген ауылдар бар. Сондай ауылдың атауын қазақшаға аударуға кей ауыл тұрғындары да өз қарсылықтарын білдіруде. Дейтұрғанмен атауларды ауыстыруда сенат халықтың пікірімен емес, заңды түрде өзгерту қарастырылуда. Мекеме атауларын ауыстырғанда бірнеше мекеме бір кісінің есімімен емес, әр мекемеге әртүрлі ірі тұлғалар мен Кеңес одағының ардагерлері және қоғам қайраткерлерінің есімімен аталу туралы пікірлер білдірді. Аяулым Рахымжан, Алибек Қауысбеков, Арлан Исаков, Арнайы ТВ алты телеарнасы. Бүгінгі сессия отырысы, өздеріңіз көрдіңіздер, негізгі сұрақ енді жаңағы бюджет, одан кейінгі сұрақ жаңағы аномастика бойынша енді өте үлкен ұсыныстар болды. Аудандарымыздағы осы Абай облысы құрылғаннан бері қаншама мектептердің, қаншама балабақшалардың, қаншама жаңағы орталықтардың аттарын ауыстыру мәселесі. Енді қазіргі уақытта біз аномастикалық комиссиядан кейінгі біз сұрақты көрдік және де біз өзгерістер кіргізуге ұсыныс жасадық. Бір жерде, бір облыста бірнеше
қарсы болып отқан жоқ, бірақ енді аталарымыздың ешқандай қарсы жоқ. Еңбек еткен қазақтың батыры, өнеріне еңбек еткен, біліміне еңбек еткен азаматтардың бәріне және де өзгеріс кіргізуге біз және де ұсыныс жасадық. Енді арнайы қазір келесі жиында толығымен қарап, енді ол анамасқа комиссияның өзінің жаңағы ретінде қаншама жаңағы азамат тұлғалардың аттары жазылған. Соған сәйкес жаңағы кішкентай мектептерде, ауылдарда кішкентай мектептердің атына жаңағы үлкен тұлғалардың аты, енді соларға да кішкене жаңағы өзгеріс кіргізуді біз ұсыныс жасадық. Енді келесіде соның бәрі дұрыс шешім қабылдайды деп ойлаймыз.